Бұлтарау Абайдың бірнеше жолдасын ертіп, тоғызы болыстың сияз өтетін Балқыбекке сапарынан басталады. Оның үлкен ұлы, іні құралпы Ақылбай да Мамырқаз атты досымен осы топты еді. Жастардың әзілдесіп, жарысып, ойнап жүргенін көріп, Ербол мен Абай да бір-біріне ыстық ықыластарын әзілмен айтысып қалды. Артынша Ербол досына соңғы сайлауда Құнанбайдың үш баласы бірдей болыс болып сайланғанына қызығып та қызғанып қарап жүрген елдің қарасы мол екенін жеткізді. Сөз соңында ол қазіргі би болыстардың қала ұлықтарының пара алатынын да қосып айтты. Абай билердің оның ішінде достары Оразбай мен Жиреншенің де өз жемсауы бар екеніне аңтарылып қалды. Аттылар Балқыбекке келіп, өздері түсетін үйді іздеп көп жүрді. Тәкежанның да Ысқақтың да үйіне соқпады. Шұбар болыс тіктірген үйлер жанынан өте бергенде, Шұбар шауып келіп, бұл топты үйіне шақырған. Абай оған да бармады. Шұбар қыстап қайта шақырмады. Тек Ояз Лосовскийдің келе сала Ибрагим Кунанбаевичті іздегенін айтты. Абай амандасамын деген сөзін жеткізді де, Оспан тіктірген үйлерге түсті. Түс ауа, Абай отырған сегіз қанат ақордаға тәмен болыс жиналды. Бұлар көп сөзді емес, бәрі бір-бірін бағып отырғандар. Бір-бірінің үстінен арыз түсіргендер еді. Абай олардың құлқындарын тез сезіп, Байкөкшеге ән айтқызды. Әншіде ақын ішін білгендей, болыс билердің жемірлігін термелетіп, кей жігітті пысық деп болыс қойсаң, қашан түсіп біткенше жеп бітет деп жалғағанда, Абай қатты сүйсінді. Бірақ Оспан Шұбар бастап бүкіл болыс жиыннан Абай кетісімен Байкөкшені сыбап алды. Соңыра бәрі Абайдың мазағына наразы болып қайтысты. Осы кеште Абай Ояз Лосовскийге амандасқалы барып, кешкі шайының үстінен түсті. Ояз хал сұрасып, Абайға арнайы шай алдырды. Оның есігін торуылдаған болыс билер, Абайдың Ояз алдындағы абыройын осылай сезіп, бұл сияздағы даудың бәрі тағы да тобықты ішіндегі Ырғызбайға жығылатынын айтысып, мұңдасып қалды. Жұрт Құнанбай баласының үшеуін болыс еткен Абай деп білді. Бірақ Ояз отауында мүлде бөлек әңгіме өрбіп жатыр еді. Абай Лосовскийге бұл жиынға тек көріп қайтуға келген адаммын, тіпті қалыс кісімін деген. Лосовский бір ғана мәселенің шешімін ақылдасқысы келетінін айтып, қолына бір приговорды алып көрсетті. Ол Жанатаев атты осы елдің азаматының жалған болыстық мөрмен қалаға жолдаған приговоры болатын. Лосовский кінәліні кеңсеге алдырғанда Абай оның Камали медресесінің шәкірті Көкбай Жанатаев екенін аңғарды. Приговор жөнін сұрағанда Көкбай іркілген жоқ. Қылғаным жаманшылық, еткенім кемшілік таршылықтан. Бір жағымда Мамай, бір жағымда Олжай. Екеуі де іргелел. Жақсы қоныс әрқашан солардікі. Ал біз көкші атаның ұлдары жүз үйлі ауызбыз. Тілімдей Бақанас өзенінің басында таршылықта отырған жайымыз бар. Приговорда осы сияз жері Балқыбекті сұрап едім. Бос жатады, және осы тұсқа біздің ауыл ең жақын. Абай ағам оған куәлік бере алатын шығар деп тоқтады. Расында Балқыбек тобықты Сыбан Найман керейдің орта тұсы. Осы рулар бір-бірінен қызғанып, ешкімді қондырмай отырған жер еді. Лосовский бәрін түсінсе де, Көкбайдың жазаланатынын айтып, Абайға бұрылғанда Абай жазалау керек. Тек ар жазасы бар жазадан ауыр жаза. Жігіттің іші сіздің алдыңызда өртеніп тұрғанына сенем. Біздің даланың оқып талпынып жүрген баласы еді деп жауап қатты. Көкбай Жанатаев мұндай қылмысқа бармауға өмірлік серт беріп кеңседен шығып кетті. Мұны көрген жұрт абақтыдан айдалар жерден жұлып алды десіп жатты. Ұлық пен Абай достығы туралы аңыз осы түн Балқыбектегі әрбір үйде сөз болды. Келесі күн сиязға жиналғандар үшін аса күрделі күн еді. Төбе бидің кім болары бүгін шешіледі. Төрт арыс бас қосқанда арғынаға деп төбе билік тағы тобықты құрығына ілінген. Абай кеш тұрып, өз тобын жиып сейілге шыққанда, оны Тәкежан жиналысқа шақырды. Абай жанына Асылбекті алып барды. Аңғарса, бұл өңкей тобықтының жиын екен. Болыстан Молдабай, Дөтбай мен Құнанбайдың бар баласы, билерден Оразбай, Жиреншелер және тобықтының атқамінерлері осында. Жиынның үлкені Байғұлақ тобықтының арысы арғынның бағасқанын айта келіп, Абайға төбе биді өзі таңдап, Оязға бекітуді тапсырды. Біраз үнсіздік орнады. Аздан соң Абай, «Э, ағайын, ортаңа сондай дәреже келсе, неменеңе көмілжіп тұнжырап қалдың? Әлде ел бірлігі мен бекемдігін тілін ғана айта ма? Сіздер менен Ырғызбайдан, Құнанбай нәсілінен біреуді атар дерсіз, атамаймын. Атасам төбе би асыл ағам Асылбек болады. Ояз алдында тек соны қорғап сөйлеймін», деді.
Осы сәт бүгінші Асылбек аталастары күнту Оразбай, абралы жеренчелер бәрі келді десіп қалды. Бұл жиыннан шыға Абай базаралы шаруасымен Оязға кіріп еді, ол қолынан келер шара жоғын, оның ісі өзінен жоғары кеткенін айтты. Лосовскиймен қоштаспай шыққан Абайды жиреншемен Оразбай күтіп алып, атаның емес, адамның баласы болғаныңа разымыз Абай деп ықыласын білдірді. Бірақ Абайдың көңілі бос еді. Бұл топқа базаралының тірлігі оңалмасын айтып, тысқары кете барды. Артынша, мынау Абай ғой деген дауыстан селт етіп бұрылды. Байқаса жанына қарт жатақ достары Дәркембай мен Дәндібай келіп қалған екен. Ол екеуімен хал сұрасып, жанына ертіп, Ырғызбай адамдарының бөлек тобына беттеді. Бұл топ Абайдың төбе билікті Ырғызбайға емес, бөтен атаға берген сөз етісіп, кіжініп отырған. Шұбар көзінше ағалайтын Абайды сыртынан мысқылдап, үйреншікті әдетіне салып тұрды. Бірақ ол жақындағанда бәрі саптыйылды. Абай оңаша сөйлесу үшін Ырғызбай ішінен үш болысты тыс алып кетті. Дәркембай үш болысқа екі арыз айтты. Бірі жатақтың былтырғы және биылғы егінін болыстардың малы таптағаны. Екіншісі жеті бірдей атын ұрлағаны. Дәлелмен сөйлеген сөзге шыдамаған Тәкежан шатынап кетті. Жалған, қақпас не тантып отырсың деп кіжінеді. Осы кезде Абай, егін мен жеті аттың құны толық төленбесе, қазір орнымнан тұра бере іске кірісемін деп кесіп айтты. Бұл сөзден кейін Ысқақ, Тәкежан, Шұбар үшеуі де айылдарын жиып алды. Олардың ішінен бірінші ес жиғаны Шұбар болатын. Ол, жә, Абай ағамның кесімімен бұл сөзді тыныш қалдырайық деп түйді. Абайдың сияз біткен соң сөз бұйдаға салып кетесіңдер, үш күн ішінде мал алдына салынсын деген бұйрығы да орындалды. Малы түгенделіп, Дәркембайлар ауылдарына қайтты. Абай жанына ұрығарыдан қорғай жүрсін деп Баймағамбетті қосып жөнелтті. Бұл уақытта Тәкежан да Серікбай мен Тұрсын атты ұрыларына малын қайтаруды тапсырды. Олар қыстың бір боранында жатаққа кеткен есесі қайтатынын серттесті. Абай сияз басында билердің айтысқанын тамашалап, алаңсыз сырт жүруге тырысты. Бірақ Сыбан мен Керей қалауымен тағы бір дауға араласуына тура келді. Бұл жесір дауынан асып, барымта мен жаулыққа ұласқан осы сияздағы ең үлкен дау Салиқа қыздың дауы еді. Осы басты дауға Керей жақ Асылбекті Сыбанға күйеу деп, төбе билікке қоюға көнбей отырған. Абайдың төбе би таңдауы мен жатақ мәселесіндегі әділдігін естіген Керей мен Сыбан оның төбе би болғанын қалады. Ояз осыны жеткізіп еді, Абайда көп созбақтаған жоқ. Келісетінін айтып, қыздан түскен екі арызды оқып, осы күні кешкілік Найман Сыбаннан Барақ төре, Жұмақан Тәңірберді мен Керейден Тойсары, Бегеш, Тышқанбай сынды кісілерден алты кісі алдырды. Мәселенің басын ашып, қасына Оразбай мен жиреншені көмекшілікке алатынын да осында айтты. Даулаушы екі топ кетісімен, Оразбай мен жиреншені екі рудың ішіне жұмсап, жаулықтың бүге-шүгесіне дейін білуді тапсырды. Осылай Салиқа қыз дауының бір жұмаға созылған тексеруі басталып кетті. Салиқа Қожагелді Керейдің Сыбанға ұзатылғалы отырған қыз еді. Бірақ биылғы жыл оның атастырылған күйеуі қайтыс болып, Сыбан қызды қайнағасына қаратты. Қайнағасы Сабатар бұл күнде екі қатыны бар, 60-тан асқан адам екен. Қыз теңім болмаса бармаймын деп еліне өлеңмен арыз айтыпты. Бұл ән ел арасында көп шырқалып, Керейдің де біраз жігіттері қарындасымызды жылатпаймыз деп шыққан. Сыбанға оның артынан Салиқа өзге бір жігітпен көңіл қосыпты деген сөзді жетіп үлгерген. Атастырғанда бір шалға тер болды деп екі қалың алған Керейдің бұл ісі Сыбанның да жігіттерін желпіндіріпті. Жаулық содан. Жауласқан екі ағайынның адамдарын жинағаннан үш күн өткенде Абай алдына Салиқа қыздың өзін шақыртты. Созбақтамай тіке сұрады. Арзыңдағы сөзің сөз бе? Айнымадым, сөзім сөз Абайға деп жауап берді қыз. Абай бұл әңгімеден Салиқа қыздың Сыбан демес, тек Сабатар әңгімегерін өзіне тең көрмейтінін, өзі көңіл қосты деген Керей Шақантай жігітінің осы жаулық басталған соң табылғанын аңғарды. Шал сипаған етімді құрт жесін аға деп сөзін түйіндеген қызды Абай жылдам шығарып салды. Одан кейін жиренше мен Оразбай арқылы бұл даудың анық қанығына жетіп отырды. Сыбан қанша қалың берді, барымталарда қанша азамат жарақат алып, қанша қылғұйрық екі жаққа кезек өтті. Бәрін-бәрін хаттап қойған. Тек дау күні ғана жиренше мен Оразбай басқа сөз бастады. Сыбан екеуінің аузын алып Абайға сөз салыпты. Қызды Сабатарға бұйыртып берсін, содан соң дәл 40 атты Абайдың алдына салып береміз деген екен.
Абай бұл сөзге онша ашылмай, не қылайын деп екеуіне қарап еді. Олар, Сыбанның деген нет, алмай жатқан беймен әкім жоқ деп сенімді сөйледі. Оттапсың екі төбет, жеткен жерің осы екен ғой, бараулақ деп Абай тұрып жүре берді. Дау екі жаққа да ыңғайлы боп шешілді. Абай қыздың басын Сыбаннан азат етті. Бірақ бұл үшін керей сабатарға екі қыздың қалың малын төледі. Одан кейін жаулықтағы алынған жылқы түйе барлығы бір-біріне тегіс қайтарылатын болды. Бұл шешім екі жақтан да дау тудырған жоқ. Тек бір Сыбан шал Абайға қарап, «Уа, кеңгірбай, кешегі азған қызға айтқан сенің жолың осы меді» деп айқай салды. Абай күлді де бұрылып жүре берді. Ал қарап отырған ояздарға шешім шын ұнады. Оны ұнатпаған бір халық болса, ол тобық деді. Олар Абайдың пара алмағанын кінәлады. Алдына келген малдан бас тартқанын ақымақтық санады. Оразбай мен жиренше ел тарағанда Абайға келіп, ата жолымен сөз қозғап, «Кеңгірбай ата талғанда қабырған қайсты ма? Өзің азып елді де аздырдың» деп еді, Абай баяғы зілінен қайтқан жоқ. Кеңгірбайдың халық қойған аты Қабан еді. Қарындастың қанын ішкенімен жемсау үшін қойылған аты бұл деп жүре берді. Оразбай мен жиренше адасқан екен, тіленген екен деп бір іске тәуекел ете серттесіп қайтты. Сияз тарап қайтар жолда Абайдың ашуы басылған болатын. Ол ескі достарымен ашық сөйлесуді қалап, арттарынан шауып барғанда, екеуі де оны жанына жолатпайтын анығын қартты. Екеуінің де жанарында «жаумыз» деген сөз бар еді. Күз басында үш ат шегілген күймемен Абай, Әбіш, Мағаш екі ұлы мен Күлбадан қызын қалаға оқуға алып бара жатты. Әбішпен ұзақ әңгіме айтып, Мағашқа ән айтқызып, екі күн дегенде қалаға жетті. Михайловтың ақылымен Мағаш пен Күлбаданды уездная школаға берді. Екеуі екі бөлек оқыса да, адвокат Андреев тауып берген орыс әйелдің үйінде бірге жатты. Ал Әбіштің талабын байқаған Михайлов, бұл бала көп оқуға жарайды, сондықтан биылғы қыс жеке мұғаліммен оқып, алдағы жылы түменге оқуға барсын. Одан әрі Питерде үміт етейік деп еді. Абай осы жолы қалада ұзақ жатып, Гогол кітапханасынан күні-түні шықпады. Әр жұма балаларын алдырып әңгіме айтады. Әр 10 күнде Әбіш үйіне барып, оның сұлу жүзді бурыл шаш хозяйкасы Анна Николаевнамен әңгімелесіп қайтады. Тағы бір кез Мағаш пен Күлбадан жататын екі ұл, екі қызын жалғыз оқытушылық ақысымен өсіріп отырған жесір Екатерина Петровнаның үйіне барады. Оған барғанда көбіне қойын сойып, онын да алып баратын. Биылғы жыл Абай тек өз балаларын ғана емес, ауылдан тағы бірнеше жетім балаларды алдырып оқуға түсірді. Жетімдерді түсірмеске болмаған. Өйткені елдегі көп атана баламды орыс оқуына бермеймін деп отыр. Қаладан қайтар кезінде Абай өзі оқуға алып келген балаларды өз балаларымен қосып жинап, бар ақылын соларға салды. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім деп бастап, біраз өкінішімен тұтас халқының қасіретін көрсетуге тырысты. Балаларға қарап отырып Сахараның болашағын солардың жанарынан көргендей болған. Абай елге қайтқанда қыста түсті. Биылғы қыс ол кітаппен қатар қағаз қарындашты жиі ұстап, өзі де көп өлеңдерді құлақ күйдей, жан сазындай күйлей толқып жүргенді. Бірақ бұл өлеңдердің иесі дегенде өзіне өзі сенген аты жоқ. Өз ақындығына шала сенген сыншыл жанның көмескілеу айтылатын Көкбай деген ғана аты барды.